Сондай-ақ, бүгін аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев облыс активіне өзінің жаңа бірінші орынбасарын таныстырды. Сағындық Лұқпановтың басқа қызметке ауысуына байланысты оның орнына Серік Шапкенов келді. Жиын барысында облыс әкімі Сағындық Лұқпановқа атқарған жұмыс үшін ризашылық білдіріп, алдағы қызметіне табыс тіледі. Аймақ басшысы кандидатурасы Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігімен келісілген Серік Шапкеновтың ұзақ жылғы еңбек өтілі барын атап өтті. Серік Шапкенов экономист-математик мамандығы бойынша жоғары білім. Еңбек жолын 2000 жылы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде оқытушылықтан бастаған. 2001 жылы мемлекеттік қызметке ауысып, қоршаған ортаны қорғау қорының жетекші маманы болды. 2002-2012 жылдары мемлекеттік қызметте қаржы басқармасының жетекші маманынан бастап, Батыс Қазақстан облыстық экономика және бюджетті жоспарлау бөлімінің басшысына дейінгі лауазымдарды атқарды. 2012 жылдың қаңтарында Батыс Қазақстан облыс әкімінің орынбасары, тамыз айында бірінші орынбасары болды. 2015 жылдың қаңтарынан 2016 жылдың шілдесіне дейін Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінде мемлекеттік инспектор лауазымын атқарды. 2016 жылдың шілдесінен бүгінге дейін Атырау қаласының әкімі болды. Мен үшін облыс әкімінің бірінші орынбасары лауазымы өте үлкен жауапты лауазым деп санаймын. Осындай үлкен жауапты лауазымға сенім білдіріп тағайындап жатқаныңызға Нұрлан Асқарұлы алғысымды білдіремін. Және де өзімнің бар білімімді, күш жігерімді, тәжірибемді сіз отырған әріптестермен бірге, депутаттармен бірге бірлесе отырып, осы Атырау облысының өркендеуіне, халқымыздың әл-ауқатын ұлғайтуға жұмсаймын деп сендіргім келеді.